Сәлеметсіздер ме? Мен доктор Роман. Аполло мамандандырылған ауруханасының Ванагарам аға кеңесші нейрохирургімін. Эпилепсия. Эпилепсия бұл күнделікті өмірде жиі кездесетін ауру, оны көптеген адамдардан көруге болады. Бұл ауру балаларға да, ересектерге де әсер етеді. Жынысына немесе жасына қарамастан кез келген адамда кездесуі мүмкін. Эпилепсияның ең жиі кездесетін себептері жарақаттар, бас сүйек ми жарақаттары, ми ісігі, мидағы кез келген инфекция немесе инсульт сияқты тамыр аурулары, ал кейде көбінесе себебі белгісіз болып қалады. Алғашқы ұстама болғанда біз оны ұстама немесе құрысу деп атаймыз. Бұл жерде әртүрлі түрлері кездеседі. Мысалы, қол мен аяқтың дірілдеуі, есінен танумен немесе есінен танусыз болуы мүмкін. Алғашқы ұстама көбінесе өздігінен тоқтауы мүмкін және оның нақты бір себебі болады. Мысалы, қандағы қанттың төмендеуі, натрийдің азаюы немесе зат алмасу бұзылыстары, алдымен осы себептерді анықтау керек. Тек ұстамалар қайталанып, тұрақты түрде пайда болғанда ғана біз оны эпилепсия деп атаймыз. Эпилепсия диагнозы қойылды екенге өмір бойы дәрі ішу керек деген сөз емес. Нейрохирургиялық емдеу әдістерінің дамуына байланысты. Қазір біз бірнеше дәрі-дәрмекпен ұстамасы бақылауға келмейтін науқастарға ота жасауды ұсынамыз. Бұны эпилепсияға қарсы ота деп атаймыз. Бұл жерде науқастарды мұрт, пет сканерлеу, сияқты түрлі әдістермен толық тексергеннен кейін мида эпилепсияға себеп болатын электрлік импульс шығаратын ошақты анықтай аламыз. Ота жасаудың бірнеше түрі бар. Apollo Specialty Hospital'да біз үнемі ояу күйде краниотомия, навигация арқылы ошақты алып тастау, эпилепсияға қарсы мидың терең стимуляциясы, сондай-ақ вагус нервін стимуляциялау сияқты оталарды жасаймыз. Сонымен қатар, біз эпилепсияға қарсы барлық ота түрлерін, мысалы, селективті гипокампотомия, медиалды уақытша лобектомия, дисконнекциялар сияқты операцияларды тұрақты түрде орындаймыз. Осылайша біз көптеген науқастарға көмектесіп, оларды эпилепсиядан айықтырдық. Эпилепсияны емдеуге болады, және ол енді тыйым салынған тақырып емес. Сондықтан, егер сізде алғаш рет ұстама болса, міндетті түрде дәрігерге қаралыңыз. Ал егер ұстамалар қайталанып, дәрі-дәрмекпен бақылауға келмесе, эпилепсияны емдеуге көмектесе алатын нейрохирургке жүгініңіз. Рахмет.